Түркістан қаласында Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толуына және 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күніне арналған Қазақстан достық мекені мерекелік шарасы өтті. Қонақтар алдымен этномәдени бірлестіктердің ұлттық тағамдары мен қолөнер көрмесін тамашалады. Достық пен бірлік, ізгілік пен еңбек насихатталған салтанатты жиында Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды көпшілікті мерекемен құттықтады. Мерекелік шарада елдің рухын көтеретін әндер шырқалды. Қазақтың би өнері дәріптеліп, сүгірдің термесі орындалды. Сонымен бірге бауырлас халықтардың ұлттық әндері де мерекенің арналарын аша түсті. Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармония өнерпаздары жұртшылықты өнерімен тәнті етсе, мереке туған жер бірлігімен жарасқан әндермен түйінделді. Осы күні ұйымдастырушылар Түркістан тұрғындары мен қонақтарына ерекше тосын сый жасады. Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толуына орай 5000 дана кәуап әзірленді. Тайқазан үлгісіндегі 100 метрлік мангал құрылып, онда 30 аспаз бірігіп 500 келі етті дәмі тілі үйретін кәуапқа айналдырды. Жұртшылық бірлік пен ынтымақ дастарханынан дәм татып, мазмұнды шара Түркістан төріндегі мерекелік серуендерге ұласты. Баршаңызды 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күн мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы біз татулықты мақсат еткен еліміз, берекені мақсат еткен еліміз. Бұл мереке ұлттық болмысымызды айқындайтын асыл қасиеттеріміз достықты, сенім мен патриотизмнің үлгісін насихаттайды деп айтуға болады.